Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қасында, ей Нұрсұлтан, сенікі емес бұның бәрі Алланікі. Бұның бәрін ертең көрге әкете алмайсың. Сенің әкететін жалғыз нәрсең ол иманың деп айтатын адам болмады. Оған қарағанда Абылай бақытты. Неге? Абылайдың қасында бұқар жырау отыр ғой. Сондан Абылайдың есімі мәңгі да. Мысалы Абылайдың есімін алып тастай алмайсың указбен. Абылайдың есімі ол ауысып отқан саясатқа көнбейтін, ол мәңгілік. Неге? Өйткені оның қасында мәңгілік сана иесі бұқар жырау болды. Ақтанберді айтады ғой. Иә. Халқы тозып кем болмас, әділ болса олығы дейді. Билік әділ болмағаннан кейін халық тозады. Сондықтан халық әділеттілікті жүзеге асыру үшін алаңға шығады. Егер ал енді қазір халық айтып отыр, сол әділеттілікті алаңда емес, конституциялық жолмен жүзеге асырайық деп отыр. Саяси реформа жүргізіңіз дейді, сөз бе?